Әлем елдері жаһандық мәселемен жұмыла күреспек. Лима қаласында жаһандық климаттың өзгеруін талқыға салатын басқосуда Біріккен ұлттар ұйымы 10 миллиард доллар жинауды көздейді. Түйткілдің түйінін шешуге арналған қорға бүгінде Испания 120 миллион евро аударып отыр. Бұған дейін ақш 3 миллиард, ал Жапония 1,5 миллиард доллар бөлген еді. Енді бүгіннен бастап 12 желтоқсанға дейін Перу астанасы Лимада әлемнің 200-ге жуық елінен барған мамандар климатқа қатысты ғаламдық мәселелерді ортаға салып көрмек.